Баршаларыңызға қайырлы күн, сүйікті көрермендерім, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге дүкендегідей жұмсақ болып шығатын батон нанның рецептімен бөлісемін. Алдымен ыдысымызға жылы су құямыз, оның үстіне шекер, дәміне қарай тұз, құрғақ дрожж және де майонез салып, жақсылап біркелкі етіп, осы сұйық массамызды араластырып аламыз. Майонездің орнына дүкеннің 20% қаймағын қолдансаңыздар болады. Осы массамыз жақсылап біркелкі ет болып араласқаннан соң, алдын ала електен өткізілген ұнымызды салып, жұмсақ етіп қамыр илейміз. Дайын болған қамырымыздың бетін жауып, жылы жерге шамамен 40-50 минут аралығына қалдырамыз. Біздің қамырымыз әдемі болып көтерілуі қажет. Құрметті қыздар, көріп тұрғандарыңыздай, біздің қамырымыз дайын болды. Енді осы қамырды теңдей 3 бөлікке бөлеміз. Қаласаңыздар 2 бөлікке бөліп жасасаңыздар болады. Мен шағындау көлемде жасап жатырмын. Сол себепті теңдей 3 бөлікке бөліп дайындап аламын. Бөліктерге бөліп болғаннан соң бірден батон нанның формасын шығарамыз. Қазір сіздерге видео барысында толық көрсететін боламын. Осы видеода көрсетілгендей қолымыздың көмегімен батон нанның формасын шығарып дайындап аламыз. Формаға салып болғаннан соң тағы да бетін жауып 15-20 минутқа көтерілгенге дейін тағы да қалдырамыз. Сол кезде біздің батон нанымыз пісу барысында өте әдемі болып көтеріледі және де жұмсақ болып шығады. 15-20 минуттан соң батон нанның бетін осындай пышақтың көмегімен кесіп дайындап аламыз. Бетіне жұмыртқаның сарыуызын жағамыз. Қаласаңыздар күнжіт сепсеңіздер болады. Алдын ала қызып тұрған печкіде 180 градуста қызарғанша пісіріп аламыз. Әркімнің печкісі әрқалай, сол себепті қарап тұрыңыздар. Осымен біздің батон нанымыз дайын, өте дәмді және де жұмсақ болып шығады. Видеоны соңына дейін қараған болсаңыздар, рецепт пайдалы болған болса, видеоға лайк басып, астына өз пікіріңізді қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Әсел, баршаларыңызға рахмет.